Сәлем, достар! Көзайым екеумізді мына қарғыс атқыр ата үйде қамап қойғанына 2 күн болды. Не магазинге шығармайды. Осы ұйықтап жатқан мамитін пайдаланып, қашып кету керек болып тұр ғой. Кеттік. Ал, ойбай, достар, ана ата оянып кетті ау деймін. Че-то қорылдамай қалды ғой. 2 күн болды ғой отырғанымызға, магазинге барып сушняк алып келмесек. Көзайым, сен қайдасың? Көзайым қай кетті? Көзайым, Көзайым, достар, мен таппай қалдым. А, мама! Достар, мына ата артымнан келіп қалыпты ғой, менің өлтіріп тастады. Тағы 2 күн отырдым үйде, достар. Енді тағы да, міне, Көзайым екеуміз ата ұйықтаған кезде қашып бара жатырмыз. Ата жынды ма, бірдеңе, 2 күнде бір ұйықтай ма, бірдеңе? Ой, тағы да оянып кетті, достар, тағы қуалап келе жатыр. Уф, ұйықтап қалса екен, ұйықтап қалса екен. Жердің бәрі су, су ма, бірдеңе ғой. Ата да отырып алып құса береді, құса береді. Уф, достар, қорылдады, қайтып ұйықтады ау деймін. Мына лестницамен жоғары қарай шатырдың, үйдің крышасы арқылы шығып кетеміз ба, бір бәле қыламыз ау деймін. Че-то мына жердің бәрі не екен? Көзайым, келе жатсың ба, Көзайым? Иә, мен келе жатырмын. Кеттік, Көзайым, ендеше. Ой, достар, мынау немене бәле болып кетті? Атаның жап жасыл мұрынбоқтары ма? Май, құлап қалдым. Достар, мынау атаның жап жасыл мұрынбоқтары ма, бірдеңе ғой, жиіркенішті, иә. Қараңдар, иә, асты сап сары болып жатыр. Че-то асты, пол, это лава болып жатыр ғой, короче. Мә, мынау газ ба, бірдеңе сияқты, достар, қараңдар, иә, электрический плита ма, бірдеңе ғой. Ой, оп, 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 өтіп кеттім. Давайте енді мына жерден. Ата, қарасаңдаршы, достар, анау бізге алдыда қарап тұр, оянып кеткен сияқты ғой. Ата, пожалуйста, бізді магазинге жіберіңізші. Уже 3 күн болды ғой напитка ішпегенімізге, уже кола ма, бірдеңе қатты ішкіміз келіп жатыр. Ата, пожалуйста. Достар, мына жерден ақыры мына трубалардан өтіп көрейік. Көзайым, сен артта келе жатсың ба, алдыда келе жатсың ба? Мен артта келе жатырмын, мама. Достар, Көзайым артта келе жатыр екен. Кеттік ендеше. Ой, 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 ойбой! Достар, мен Көзайым артта келе жатыр ма десем, Көзайым алда келе жатыр екен ғой. Иә, мама, мен алдындамын ғой. Бәсе, вообще таппай жатырмын ғой мен. Артыма қайта қайта қарап қоямын, Көзайым қаяқта деп. Сөйтсем, достар, Көзайым мына жерде тұр ғой. Примерно өте алмай тұр деймін. Опа, опа, опа! Ойбай, скорость, тоқтай алмай қалдым, достар, тоқтай алмай қалдым. Уф, зорға тоқтадым ғой, иә, ентігіп кеттім ғой. Қараңдаршы, мына жерде атаның протездері жатыр ғой. Ту, тістерінің бәрін жерге лақтырып лақтырып тастапты ғой, адамды жиіркендіріп. Мынау люстра арқылы секіріп кетсек. Ой, опа, күшті секірдім. Опа, давай, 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 давай! Көзайым құлап қалды. Анан қараңдар, достар, ата ұйықтап отыр ғой, қорылдап. Албасты десе, 2 күн болды ғой. Қарашы, еще киімдерін бәрін шашып тастапты, нәскилерінің бәрі. Фу, достар, сасып кеткен, киімдерінің бәрі сасып кеткен ғой атаның ше. Ту, нәскилерін жинап қоймай ма? Нәскилерін басым келіп тұрған жоқ, сондықтан нәскилердің үстінен секіріп секіріп өтіп кетейінші, әйтпесем сасығы үстіме жұғып қалар тағы да. Уф, кеттік ау. Ойбай, мына жердің қорқыныштысын ай! Достар, мен осындай жерде жаман қорқамын ше. Жай жүру керек, өйткені, достар, ана жерде ата ұйықтап жатыр. Шамалы қатты қимылдап қойсақ, ата оянып кетсе, тағы да ұстап алады да, бізді тағы да 2 күнге жатқызып қояды ана жерге. Қараңдаршы, нәскилерін мына жерге де іліп қойыпты ғой, вешалка қылып. Типа адам деген жүреді ау деп ойламай ма? Фуй, адамды жиіркендіріп. Уф, Көзайым, сен қайда келе жатырсың? Мен арттамын. Ой, мына жерде бір чердак па, бірдеңе бар ау деймін. Көзайым менен бірінші кетіп бара жатыр. Ой, ой, мына жерде е жол шықты. Міне, міне саған, міне! Ой, достар, Көзайым құлап қалды. Көзайым, тезірек бол, мына жерден бірдеңе қашып кетпесек болмайды. О, Тарзан болдым, достар, қараңдар, ұшып бара жатырмын. Оф, мынандай бір зеленый, фиолетовый бірдеңелер шыға берді ғой. Опа, опа, оп, оп, оп! Ой, достар, мен бұндай жерлерден изи өтіп кетемін ғой, мәндер сендерге. Дальше кеттік. Ал не істейді? Ағаштарды ал дейді. Ту, мына жерде секіре алмаймыз ба? Никак. Жарайды, енді бір ағаштан алып, мынау кнопка не неғып тұр? Басылсайшы, ей, басылсайшы! Басылмады. Бір ағашты алып, енді өзіме проход жасап алайын. Достар, мен қалай да магазинге баруым керек. Хотя бы бір бак, бір не, банка кола ішсем де, әйтеуір бірдеңе ішуім керек. Ал қарай кеттік. Ал, ойбай, жетпеймін ба, не? Тағы бір ағаш алуым керек екен, достар. Давайте, тағы бір ағаш алайын да, осы жолмен лақтырып көрейін. Кәне, қалай лақтырамын? Мынаған ба, мынаған ба? Осыған лақтыра берейін қазір. Так, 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 давайте. Оба! Так, енді не істейміз? Енді қайда барамыз? Мында барамыз ба? Мында жол бар ма? И мынау менің келген жерім ғой, походу, мына жаққа баратын сияқтымыз. Аха, енді не істеймін? Мына ағашты аламын да, мына жерге шақ етіп қоямын. Дальше кеттік. Ал, жетеді ма, жетеді ма? Оп, оп, оп! Аха, все, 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 мына жерден секіріп өте салуға болады. Давайте, опа, оп! Көзайым, келе жатсың ба? Иә, мен артта келе жатырмын. Жарайсың, Көзайым. Давайте, достар, кеттік, кеттік. Опа, оп, оп! Достар, әне артта Көзайым келе жатыр, көріп тұрсыңдар ма Көзайымды? Так, так, опа, во, шықтым, достар. Тағы да бір туннель ғой мынау. Қақпас шал әбден біз шықпасын деп әбден күрделі қылып істеп тастапты ғой мына жердің бәрін. Уа, мама, домаладым, қараңдаршы, еще күрделі қылып істеп тастаған ғой қақпас шал дейді. Мама, мені күт. Күтіп тұрмын, күтіп тұрмын, көзайым. Достар, көзайым анау келе жатыр. Міне, келді. Ендеше ары қарай кеттік. Дальше не болады екен? Че то бір музыка қорқынышты шығып тұр. Не болады екен мына жерде? Ай, печенье же дейді, печенье. Әй, алынсайыншы енді. О, ойбай, достар, үлкейіп кеттім ғой мына жерден. Быдыш, ай, өліп қалдым. Басқа ходтан шығарып жіберді, достар. Ой, мына жерде ағаштар сынып кететін сияқты. Оп, опа, оп, сынған жоқ. Опа, айттым ғой, сынатын ағаштар ғой, өйткені ортасы бөлініп қалған. Көзайым, ана жерден абайлап өт. Ой, кеттік, кеттік. Ал мына жерде бірдеңе тұр. Не дейді? Жұмыртқаны ал дейді. Жарайды, жұмыртқаны алайық. Ойбай, достар, артымда қараңдар, ата отыр ана роботтың ішінде. Ата бізді атып жатыр. Ата, магазинге барып келейік та, не болды сонша? Соған бола бізді атып кетіңізші, бар. Атаға атсам, ештеңке болмайды деп ойлаймын, себебі ол ата роботтың ішінде отыр ғой, сондықтан атамды ата беремін. Ай, ата, болды, қойыңызшы енді. Магазинге барып бір кола алып келу үшін осынша бізге соғыса жібермейтін шығарсыз енді, слишком. Оф, құдай ай, мына атаң өлетін түрі жоқ қой. Әлі атып жатырмын, әлі атып жатырмын. Үф, зорға дегенде тоқтайын түрі бар ау деймін. Достар, егер біздің бүгінгі видеомыз ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, подписаться бөлімін басып қоюды ұмытпаңыздар. Достар, мінекей, атаны наконец то құлатқансың ғой.